Сәлеметсіздер ме 4-ші сынып оқушылары. Математика сабағына қош келдіңіздер. Бүгін 125-ші сабақты өтеміз. Тақырыбымыз шеңбер және дөңгелек. Пысықтау сабағы. Мақсатымыз шеңбер мен дөңгелекті радиусы бойынша сызу. Бағалау критерийі радиус пен диаметрді атайды. Радиус арқылы шеңбер салады. Миға шабуыл жасап көрейік. Шеңбер, радиус, дөңгелек сөздерін естігенде ойымызға не келеді? Иә, шеңбер шеңбердің центрі деп аталатын нүктеден барлық нүктелері бірдей қашықтықта жататын тұйық сызық. Радиус шеңбердің центрін оның қандай да бір нүктесімен қосатын кесінді. Дөңгелек бұл шеңбермен шектелген жазықтықтың бөлігі. Алдымен өткен тақырыпты еске түсіру үшін мына тапсырмаларды орындайық. Шапшаң есепте ойыны. Кестедегі бөлшекке байланысты мысалдарды шапшаң орындаймыз. Жауаптың үстіндегі әріптерден сөз шығады. Сіздерге уақыт берілді. Орындап болдық деп ойлаймын. Енді жауаптарымызды сәйкестендіріп көрейік. Қосуда орында бірінші мысалының жауабы Т әрпінің астында. Азайтуды орында мысалының жауабы Р әрпінің астында. Бөлімі 16 болатын дұрыс бөлшек тап мысалының жауабы А әрпінде. Бөлімі А болатын бұрыс бөлшекті тап М әрпінде. Бөлімі 12 болатын дұрыс бөлшекті тап В әрпінде. Бөлшектердің қайсысы бірге тең? А әрпінде. Аралас санды тап И әрпінде орналасқан екен. Жауаптарымыз сәйкесіп, дұрыс орындалды деп ойлаймын. Енді берілген әріптерден сөз құрайық. Трамвай сөзі шықты. Трамвай эко-көлікке жата ма? Ондай көліктердің маңыздылығы неде деп ойлайсыздар? Ойларыңызды түртіп жазып қойыңыздар. Шеңбер өмірімізде айдарындағы гүл-гүлтелеріндегі әріптерден берілген өрнектердің мәнін таба отырып, қажетті сөзді табайық. Бөлінді және айырмаларды жылдам орындадық деп ойлаймын. Енді орындаған жұмысымызды сәйкестендірейік. Барлығымыз үлгеріп дұрыс орындадық деп ойлаймын. Бізден экология сөзі шықты. Экология дегеніміз не? Сұрағына жауап іздеп көріңіздер. Адамдар ғаламшарды зерттеу үстінде. Олар ғарыш денелерінің кейбіреуіне бара алса, ал кейбіреуін техниканың көмегімен зерттеуде. Алайда кейбіреуіне әлі де жете алмауда. Себебі олардың үлкен қашықтықта орналасуында. Ендеше ғаламшарға саяхат жасап, күннен планетаға дейінгі ара қашықтықты біліп алыңыздар. Бұл сіздерге қосымша зерттеу жұмысы ретінде беріледі. Байқағандарыңыздай, планеталар және күн дөңгелек пішіндес. Енді оқулықтағы екінші тапсырмаға назар аударайық. Бізге 4 шеңбер берілген. Шеңберлердің диаметрін сызғыштың көмегімен өлшеп, барлық шеңберді бір ғана О нүктесінен сызайық. Мүмкін жауапқа назар аударайық. Барлығымызда осындай шеңберлер сызылды деп ойлаймын. Үшінші тапсырма. АВ 6 см, СВ 4 см болатын кесінділерін радиус ретінде алып, екі шеңбер салайық. Орындап болсақ,
мүмкін болған жауапқа назар аударайық. А, В радиусы бойынша үлкен шеңбер, С, В радиусы бойынша кіші шеңбер осы тәрізде сіздерде сызылды деп ойлаймын. Төртінші тапсырма түсіндіре отырып шапшаң есептейік. Мұнда бізде қосынды, айырма, бөлінді және көбейтінділер берілген. Сіздерге есептегіш құралды пайдалануға болады. Есептегіш құралдың көмегімен жылдам орындадық деп ойлаймын. Ендеше жауаптарды сәйкестендіріп көрейік. Бірінші қосындының мәні 3,259,247. Екінші қосындының мәні 55,704. Айырманың мәні 14,120. Бөліндінің мәні 14. Көбейтіндінің мәні 696,234. Бөліндінің мәні 654-ке тең болды. Жарайсыздар, егер барлық жауаптар сәйкес келген болса. Бесінші тапсырма, өрнектерді зерделей отырып, қалай бояуға болатын зерттеп көрейік. Өрнектерді түрлі дизайнда бояуға болады. Бұл сіздерге қосымша тапсырма ретінде беріледі. Алтыншы тапсырма, түсіндіре отырып есепті шешейік. Бос ыдысқа бір құбыр арқылы минутына 40 литр су құйылады, ал екіншісіне минутына 10 литр су сыртқа ағады. 6 сағаттан кейін ыдыста қанша су болады? Есептің шартын мұқият оқып, не белгілі, не белгісіз екенін анықтап алайық. Есептің сұрағына назар аударайық. Енді есепті шығарайық. Есептің шешуі сіздерде осы тәрізде орындалды деп ойлаймын. Бір минут ішінде құйылған су мен сыртқа аққан судың айырмасын тауып аламыз. Ол үшін 40-тан 10-ды азайтамыз 30 литр. Бір сағатта 60 минут болғандықтан 60-ты 30-ға көбейту арқылы бір сағаттағы судың табамыз 1800 литр. Бізден 6 сағатты сұрап тұрғандықтан 6-ны көбейтеміз 1800-ге. Тең 10800 литр. Жауабы 6 сағаттан кейін ыдыста 10800 литр су болады. Жарайсыңдар балалар, егер осындай жауаппен шықса, есебім дұрыс деп есептейсіздер. Жетінші тапсырма. Дереккөздер арқылы олимпиада ойындарының эмблемасын көре отырып, егер елімізде олимпиада өтетін болса, шеңбер арқылы эмблемасын қалай салуға болатынын ойланып көр. Мүмкін болатын жауапқа назар аударайық. Осындай бес шеңбер арқылы олимпиада эмблемасын жасауға болады. Сегізінші тапсырма. Мына суретке назар аударайық. 15 дөңгелек суреттегідей орналастырылады. Әр дөңгелектің диаметрі 12 сантиметр. Осы үш бұрыштың периметрі нешеге тең деп ойлайсың? Біз әр қабырғада 5-5-тен орналасқан дөңгелектерді көріп тұрмыз. Және үлкен үш бұрыш, және кіші үш бұрышты көрдік. Біз толық шеңберлерді анықтап аламыз. Бізде толық шеңбер 4-теу. Әр қабырғада 4-тен диаметрі 12 сантиметр болғандықтан 4-ті 12-ге көбейтіп, 48 сантиметр екен анықтап аламыз.
48 сантиметрді 3-ке көбейту арқылы үлкен үшбұрыштың периметрін табамыз. Периметрі 144 сантиметр. Кіші үшбұрыш 12 сантиметр, көбейтеміз 3-ке. Кіші үшбұрыштың периметрі 36 сантиметрге тең. Бәріміз осылай есептей алдық деп ойлаймын. Жарайсыздар. Бүгінгі сабақта шеңбер және дөңгелекті, радиус және диаметрді қайталадық, еске түсірдік. Радиус және диаметр арқылы өлшеуді, шеңбер салуды пысықтадық. Және адамзаттың өмір сүріп жатқан жер шарынан бастап, ғарыш әлеміндегі денелердің дөңгелек пішіндес екеніне тағы бір мәрте назар аудардық. Тапсырмаларды мұқият орындап, белсенді қатыстыңыздар деп ойлаймын. Сау болыңыздар!